ассалаумағалейкум ардақты ағайын қадірменді қазақ елі ә, менің аты жөнім айдын байбөрі қазақстан республикасының азаматы болып табыламын ә, және де өзім ә, кез келген қазақстандағы мына опасыз билікке күрес жүргізіп жатқан оппозициялық күштерді партияларды оппозициялық лидердардың бәрін қолдаймын ә, сондықтан сол ә, белсенділердің бірі ә, ержан тұрғынбай ағамыздың жариялап жатқан ақ ниет акциясына қосылып мынандай билікке қарсылығымызды ақ қағаз ақ ниет арқылы білдіруді ұсынып жатыр мен сол акцияға қатысып қолдап жатырмын сіздерді осы акцияны қолдауға шақырамын алға қазақстан армысыздар құрметті отандастар тоғызыншы наурыз екі жыл сағат астана уақытымен жиырма бір кезекті тікелей эфир мінекей эфирдің басында мен бейнені қойдым ы айдын ерімізде елімізде танымалы әнші ә, ііы ақ ниет акциясын бастап жатыр бұл акция жөнінде мен бірнеше уақыт үндеу жасап жатырмын халықты шақырып жатырмын бұл не үшін керек екенін түсіндіріп жатырмын иә қай болса да эфирде і жатырмын сөйтіп біз мынау халықтың басын біріктіреміз мына жүйемен нақты күреске бұл керек іс ыіі ә, ақ ә, ниет ә, жаңағы акциясы терезелерге жай қарапайым әрекет жасатып терезеге бір парақ жабыстырып сол парақпен жаңағы адамдар көріп тартылып сол қосылып иә бұл мына ә, мынау ә, дүниежүзілік жүні жүні тәжірибеде ондай бар еуропада болған бұл жерде қазір көп уақыт кетірмей ақ қалай болса да мен бұны өте маңызды іс деп санаймын себебі иә мынау қазіргі уақытта көріп жатрсыздар иә мынау биліктің құтырқы саясаты тоқтайтын ешқандай несі жоқ түрі қайта ушығып жатыр мінекей кеше сегізінші наурыз күні ә, міне өтіп кетті і ә, ә, митинг алматыда иә крупнейший женский марш дейді в истории казахстана иә феминистік не маршы бұның артында не тұр иә көріп тұрсыздар бірнеше мың жас балалар қатысты есіңізде мынау ақпан айының басында Европарламент сынға салды қазақстан биліктерін мынау адам құқықтарын таптаулы репрессия жүріп жатыр үйде азаматтық қоғамға сөйтіп сондықтан осындай сіздер қорытынды шығарыңдар бостандық беріңдер адамдар үнін естісін деп иә сөйтіп биліктер осы мынау феминисткалар ә, лгбт дейді жаңағы іы ә, таза араларында проституткалар шығып атыр, е, жатыр иә біздің құқықтарымыз тапталып жатыр иә біз жөнде қойамыз, деп, өзеріңше, бірнеше, женялды, бірнеше, женялды, Сон, бұл жөнінде талап қоямыз деп өздеріңше бірнеше қалалардан алматыға жиналды бірнеше мың жиналды иә сол бұл ұйымдастырушы кім бұл үм, женский марш дейді иә тәуелсіз ұйымдар дейді каз фем фем агора феминита фонд свет ә, бірнеше жаңағы ә, жастарына қарамай жаңағы қатысып бар дейді мамандарына қараңыздар ә, балалар мектеп оқушылары қатысыпватыр студенттер құқық қорғаушылар мәдениет ғылым спорт саланың жаңағы өкілдері деп тұр мынау мен оқып ватқан ресурс адамдар к деген бір ресурс бар иә сонда бұл ақпарат таратқан ә, бұл традицияға айналып бара жатыр дейді иә мысалы 2017 жылы бірінші басталған екен осындай жаңағы тулардың астында халық жиналып ол 2017 мың не жет он жылы адам болды ә, былтыр сегізінші наурыз екі мың жылы ы ә, белсенділер арина Осиновская фариза оспан ә, осындай акцияға шығып ә, оларды қудалады жаңағы соттады жаңағы административтік статьялармен ал енді биыл олар осы жаңағы марштың ұйымдастырушыларының бірі енді мінекей көңіл аударыңыздар биыл мына женский марш дейді ә, соның несін қолдап ресми түрде арыз жазып қолдаған бельгия болгария канада эстония финляндия франция германия ұлыбритания ирландия латвия басқа да жаңағы дамыған елдердің не елшілері хат жазып қолдап жатыр мінекей жоғары деңгейде биліктер өткізіп жатыр өткізді мынау кішкентай бейнені көріңіздер бұл жерде таза айтып айтыпватырмын ғой балаларды пайдаланыватыр балаларды былтыр қатыстым дейді мына бала мира деген қазақтың қызы он алты жаста биыл он жеті жаста жаңағы мынау оркомитеттің ішінде мүшесі құрылтайшылар мектептен балаларды кіргізіп бұл көрініп тұрмыз иә анық нақты билікпен ұйымдастырған әрекет не үшін керек жаңағы айтқандай мен бірінші рет қойып жатырмын о бейнебұл биліктің құйтырқы саясатын көрсетіп жатырмын алдау үшін мынау еуропарламент дейді америка конгрессы бар жаңағы обсе бар осыларға көзбояшылық жасатып не біздің елде өзгерістер біз болып жатыр жақында бұлтыр басталды ғой анау республика деген бір қозғалыс бар билік ашқан өздері сосын оян қазақстан хак бастады мынау демпартия мамайдың митингтер өткізіп биыл құқық қорғаушылар қатысты жаңағы кім бақытжан төрегожина ғалым агалилов осы бір ай бұрындай ма бес жүз адам шығарып митинг жасатып иә міне қазір нелерді дайындап жатыр адвокаттарды мінекей төрегожині турғ... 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 қойып жатыр он үшінші наурызда адвокаттардың митингі болады дейді иә міне бұны ұйымдастырушысы айман Умарова, ақорданың адвокаты өзінің парақшасында көрсетіп жатыр мақтанып иә біз митинг өткіземіз деп бұның артында да құйтырқы саясат мен адвокаттарға бір үндеу жасағаным бар бұларда қазір республикалық ұйымдарында не болады сайлау сонда мынау тоқаев жаңағы ақорданың өкілдері айман омарованы ә, республикалық адвокаттардың одағының басшысын отырғысы келеді сөйтіп мынау айман омарованың беделін көтеру үшін соған рұқсат беріп митинг жасатқызып жатыр кәдімгі митингтердің көкесін көрсетіп жатыр қашанда білесіздер бізде да митингтерді халық шығармайды шығартпайды да қамап жатыр анау көше деген ұйым бар иә заңсыз шешім шығарып экстремист деп иә жүз жиырма балаларымызды қыздар ұлдарды жастарды іс қозғатып соттап жатыр тартылаып қазір күнде ограничение свобода береді бір екі жылға оның сыртында үш бес жылға дейін мынау саяси жұмысқа кірмесін деп ал мынау талқандап жүрген мамай ыыы қасындағы командаларына не береді мүмкіншілік береді иә мынау мамай мінекей өзінің парақшасында 28 сегізінші наурыз жиырма сегізінші ақпан күні митинг өткізді ғой жаңағы фейковый соның қазір іі мінекей астанаға барып америка еуропалардың жаңағы елшілермен кездесіп дипломаттармен соларға үндеу жасапы мінекей бізді қысып жатыр бізге мүмкіншілік бермей жатыр деп иә спектакль бәрі бәрі спектакль бәрі қойылым иә сценариймен бәрі жазылған ә. мен есіңізде ғой айтқаным бар иә мынау ә, американың да аузына алып алған иә бұлар ә, саясаттың нелері шеберлері ә, жақында Ә, мысалы кім ә, айттым ғой мынау Европарламенттің мынау не үндеу жасағаны қазақстанға ешқандай зиян келтірмейді міне мынау кешегі феминистер анау лгбт ә, жезөкшелер өткізген митинг осыны көрсетіп тұр ә, олар еуропа парламенттің мүшелері жаңағындай береді бір ә, талаптарын митингтерге рұқсат беріңдер ә, жаңағы ә, осындай лгбт ға жол беріңдер басқадае иә мысалы олар Европарламенттің Американ конгрессін жаңағы ешқандай елдегі мәселені көтермейді ғой халық қиналып жатыр қарызға батып жатыр жағдай әлеуметтік қиындап жатыр жоқ өздеріне осындай жеңіл келетіндей осындай көзге көзбояшылық жасайтындай жұмыс жасатады да соған мәз болып иә қанағаттанады сол мен себеп айтып анау еуропарламенттің айтқандарына мынау билікке талап қойып жаңағындай қолмен бүйтіп неткеніне қорқытқанына ешқандай алданбаңдар оның ешқандай несі жоқ оның сыртында мінекей біз сізге тағы бір бейне қоямын жақында асет матаев деген журналист ініміз бар сол сұхбат алды американың посолына соны тыңдап алыңыздар қазір жақсылап вот почему В Казахстане по Казахстану нету такого списка магнитского. Потому что у нас еще хорошие отношения с Казахстаном. И мы можем, конечно, обсудить эти вопросы открыто и окровенно. И мы думаем, что в, в, в случае Казахстана этот способ работает лучше. и у меня хороший примьер дас но вы знаете міне америка құрама штатын жаңағы елшісі тікелей қойған сұраққа асет матаев жақсы нақты сұрақтар қойды мен ссылканы қоямын осы қарап болады і нақты сұрақтар қойды мынау елде құқықтарын бұзып жатыр америка неге мынау магнитский списокке кіргізбейді біздің жанағы. Ә, адамдардың жаңағы қинап жатқан азаматтарды ресейдіңі сияқты ол айтады оның қажеті жоқ дейді біз қазақстан билігімен толық жаңағы ә, келісім тауып жатырмыз олар біз қойған талаптардың бәрін орындап тұрады дейді сондықтан ешқандай магнитский және де басқа санкция көрудің қажет көріп тұрған жоқпын дейді бұл өкіл ақштың америка құрама штаттарының жаңағы магнитский списогі магнитский санкциясы сол америкада шыққан кейін евросоюз Европарламент оны жай қайт өздеріне көшіріп алды да енгізе салды еуропаның қатысы болған жоқ мінекей осыны түсініңіздер жаңағы Европарламент бидеді Европарламент сүйдеді ешқандай не мағынасы жоқ жаңа мен көрсеттім сіздерге мына олар бәрі қолдады шапалақтарын қағып мінекей деп иә Европ, жаңағы елшілері өкілдері міне митинг жасады феминистер соған иә енді соны жылда жасайды деп сол традиция болады деп соның аузын толтырып айтып жатыр анау айман омарова аферистка шығып қазір адвокаттар митинг жасатады ертең тағы да осындай қойылым спектакль иә бұл бітпейді өте қиын қарапайым халыққа осындай қитырқы саясатын көкесін жаңағы өндіріп жатқанда жаңағы ақорда мінекей кімдер лесбиянка лгбт өкілдері ы неке жезөкшелер проституткаларды кіргізіп иә және те, жезөкшелер саяси проституткаларды иә пайдаланады ақындар фейковый мінекей қайсы болса да қоғам белсені жаңағы ә, қайраткерлері бар сатылған осы спектакльмен жұмыс істейтіндей осы жерде өте қиын ә, ә, әділдікті шындық табу шындықты табу ақиқат табу бірақ оны табу керек та ә, біз деген түсінуіміз керек мына назарбаевтың тоқаевтың әрекеттері бәрі қылмыс бәрі жаңағы құйтырқы саясат оны түсінбесек біз деген тағы да адасып жүреміз бұрынғыдай отыз жыл сияқты осыны түсінуіміз керек та нақты ә, мінекей жолға шығуымыз керек күрестің күрестің нақты жолын халық таңдау партиясы мінекей мен туын көтеріп жатырмын мынау ақ ниет акциясы айдын бауырымыз мінекей бастап жатыр белгілі бізде елімізде танымалы әнші иә Ә, мәдениет саласында жұмыс жасайды мен сол шақырам халықты мұндай жеңіл жолды іздеп керегі жоқ мен бірінші рет айттым ғой бізге осындай митинг митинг үшін ырым жасау үшін керек жоқ екі маңызды қоғамның алдында тұрған бір символды сұрақ екі жылы маусым айындағы президент сайлауы екі мың жылы мінекей оныншы қаңтарда өткен парламент сайлауында біздің құқықтарымызды таптады біздің жаңағы қақымыз болды сайлануға сайлауға он айырылып қалдық міне осы сұрақта біз қадалып тұруымыз керек та мынау халық партиясы осыны көздейді нақты біз партиямызды халықтың тіркетуіміз керек өзіміз тағайындатқызыз керек тағы да мезгілсіз осы биыл сайлау осы халық партияны парламентке кіргізіп толық билікті қолға алып сосын жаңағы халпына бәрін заңдарды бәрін қалпына келтіру керек елді дамытатын бағдарлама бар көрініс бар мынау қай болса да салада қай болса да мәселені шешетіндей бәрін түсінеміз білеміз бізге керек тек халықтың қолдауы ат салысыңдар осы ақ ниет акция ол бірінші қадам келесі қадам мынау ә, халық таңдау партияға ә, арызданып тіркеліп мынау италияға арыздар ватсаппен жіберсеңіздер үшінші қадам съезд өткіземіз да сосын жаңағы айтқандай тереткіземіз оны бұл жерде енді кешегі мен бейне қойып жатырмын қалай ә, әр қадам қалай болатын нақты ашық көрсетіп жатырмын иә бұл жерде ешқандай заң бұзатындай ешқандай заңға қайшы әрекеттер жоқ иә және де бұл нақты қадамдар бізді өз мақсатымызға жеткізетін біздің мақсат біреу болу керек назарбаевтың қылмыстық тобын қызметін доғарту керек та жаңа адамдар мүнеке халқтандау партияның өкілдері билікке келіп жұмыс жасау керек осыған шақырамын атсалысыңдар қорықпаңдар мынау үйдің терезелеріне ә, не болмаса машинаның терезелеріне, офистің терезелеріне ақ парақтады іле беріңдер ол бастау болады бір бірімізді тартайық консолидация жасатайық сосын өзі кетеді ең қиыны бастау ең қиыны бірінші қадам мінекей айдын ініме рахмет айтам. міне шын жүректен иә қазір халық қолдап кетсе ісіміз алға жүріп кетеді жақсы қош сау болыңыздар